Бас кеспек болса да тіл кеспек жоқ. Түзеу мекемесінде жазасын өтеушілердің арасында ақындар айтыс өтті. Ерекше жағдайдағы шайырлар жарысы турасында толығырақ тілші тарқатады. Манарбек Ыдырышев бүгінде тағдырдың жазуымен АК 159-да 11 түзеу мекемесінде жазасын өтеп жатыр. Домбыраны алғашқы рет 12 жасында әкесі қолына ұстатқан екен. Кейін жұмысбастылықпен жүріп, қара домбыраға ден қоймаған. Алайда темір тордың ар жағына түскенде ескі досы медеу болып, бүгінде бұрынғы әндерін есіне алғанын айтады. Манарбек Наурыз мейрамына орай ұйымдастырылған айтыста да бағын сынады. Өзімнің ойым шыққаннан кейін балаларымды да соған үйретіп, кішкентай бауырларымды, інілерімді соларды үйретіп, және егер де осындай мүмкіндік болатын болса, театрларда барып өлең айтуға дайынмын. Мекеме мамандары Наурыз мерекесіне орай шайырлар бәсекесін ұйымдастырыпты. Жазаларын өтеп жатқан жандардың арасында музыканы, әдебиетті, көркем суретте серік еткендер аз емес. Солардың басын құрап, айтыспен қабырға газетін шығарудан сайыс ұйымдастырылған. 159-11 мекемесінде Наурыз мейрамын тойлау қарсаңында сотталғандар арасында айтыстан жарыс өтті, және қабырға газетінен сайыс өткізілді. Бұл өткізілген шаралардың соңында мекеме бастығының құқығымен сотталғандар көтермелеу шаралары қолданылады сотталғандарға. Бұл өткізіліп жатқан мерекелер санитарлық нормаларды сақтау мақсатында жасақтарда өткізіліп жатыр. Мұндай шаралар жазасын өтеушілерді дұрыс бағытқа бағыттап, олардың бойындағы құндылықтарды сыртқа шығаруға арналып ұйымдастырылады екен. Сайыс нәтижелері бойынша жеңімпаздар марапатталды. Аян Алматұлы, Данил Заславский, 5-ші арна.